Ысқақ баб кесенесі. Ысқақ баб кесенесі Созақ ауданының Жартөбе ауылдық округіне қарасты Бабатай елді мекенінде орналасқан. Тарихи шежірелерде Ысқақ баб пайғамбарымыздың тікелей нәсілі болып саналып, өзінен санағанда 6-шы, әкесінен бермен есептегенде 5-ші ұрпағы ретінде айтылады. Ал бүкіл түркі дүниесінде әйгілі Қожа Ахмет Яссауи осы Ысқақ бабтың кіндігінен тараған 8-ші ұрпағы екені даусыз. Ысқақ бабтың өзге баптардан айырмашылығы Күтейбаның шапқыншылық саясатымен келіспей елді иландыру арқылы дінге кіргізу керек деген. Ысқақ бабтың соғыс әрекеттерінен гөрі бейбіт тұрмысты жақтағандығы жөнінде ел аузында аңыз әңгімелер көбірек сақталған. Шежіре насапнамелерде Ысқақ баб Түркістанға хижра санауы бойынша 150-ші жылдары келді деп көрсетілген. Сол кездегі дала түріктерінің ең шеткі шекарасы болып саналған Қаратаудың терістігіндегі Қаракөз бұлағының басына қоныс теуіп, осында тұрып қалған. Мешіт, медресе салып, бала оқытып, қазақ руларының исламға көзін ашқан. Сол жерге жерленіп, басына сағана тұрғызылған. Содан бері ұлы шайхының жатқан жерін жергілікті халықтары Бабата деп атап кеткен.